Ассаламу алейкум. Эфирде құтқару қызметі хабары. Сала топтама жаңалықтарын алдағы 15 минутта тізбектейміз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Аптада Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінде азаматтық қорғау полковнигі Мират Өтегенұлы Қабыловқа құрмет көрсетіп, еңбек зейнетіне шығарып салды. Сала мамандары облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ деген тақырыпта дөңгелек үстел өткізді. Жемқорлық мәселесімен күресу үшін қандай нақты шараларды қолдануға болады деген пікірлермен алмасты. Облыс аумағында жалпыға білім беретін мекемелерде онлайн сабақтар өткізілді. Су қоймаларында қауіпсіздікті сақтау тәртібі, балалармен байланысты өрттерді болдырмауға арналған шаралар туралы мәліметтер жеткізілді. Талдықорған қалалық төтенше жағдайлар басқармасы аптада сақтық шараларын өткізді. Аурухана қызметкерлерімен кездесіп, тосын апаттар жайлы дәріс сабақтар өткізді. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінде азаматтық қорғау полковнигі Мират Өтегенұлы Қабыловқа құрмет көрсетіп, еңбек зейнетіне шығарып салды. Алматы облысы әкімі Амандық Баталовтың атынан Махаббат Бигелдиев және департамент басшылығымен барлық қызметкерлердің қатысуымен облыс әкімінің атынан көп жылғы еңбегі үшін Мират Қабыловқа алғысын айтып, алдағы уақытта табыс тіледі. Сонымен қатар әріптестері иығына шапан жауып, сала ардагерлері құттықтау сөз сөйледі. Құрметті қызметкер Мират Өтегенұлы азаматтық қорғау органында Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары лауазымына дейін қызмет атқарды. Еліміздегі төтенше жағдайлардың алдын алу және олардың салдарын жою жүйесін қалыптастыруға өзіндік үлесін қосты. Мират Қабылов қызмет кезінде сауатты, талапты басшы, еңбексүйгіш, тәртіпке салу маманы ретінде өзін тек жақсы жағынан көрсетті. Өзінің қойған міндеттерін табысты орындалуына үлкен ден қойды. Орын алған көктемдегі су тасқын салдарын жою, су басу және жер сілкінісі салдарын жою жұмыстарын басқарып, оларға өзі қатысқан. Департаменттің жеке құрамына әскери тәртіп пен заңдылығын қатаң сақтау өз бақылауында болды. Қызметте бастамашыл, жеке құрамға қамқор көрсетіп, алға мақсат қою арқылы тұрмыстық мәселелердің шешімі туралы үлкен жұмыстар атқарды. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі, полиция генерал-полковнигі Қалмұхамед Қасымовтың бұйрығымен Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары лауазымынан босатылып, зейнетке жіберілді. Алматы облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті кадр жұмысы бөлімінің басшылығы сала қызметкерлерімен сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ деген тақырыпта дөңгелек үстел өткізді. Дөңгелек үстелге Нұр Отан партиясының өкілдері, қоғамдық ұйымдар мен уәкілетті органдардың өкілдері қатысты. Дөңгелек үстел барысында негізгі сөз Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті кадр жұмысы бөлімінің бастығы азаматтық қорғау подполковнигі Алтынбеков Қанат Дүйсенбекұлына берілді. 1998 жылдың 2 шілдесінде Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңы қабылданып, онда сыбайлас жемқорлықпен күресу әрбір мемлекеттік органдар басшыларының, ел азаматтарының міндет екендігін атап көрсетілді. Ал біз өз ретімізден осы заңды бұзбау үшін алдын алу жұмыстарымен айналысу керекпіз, деп баяндамады өз сөзінде Қанат Дүйсенбекұлы. Аталмыш заң азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғауға, сыбайлас жемқорлық көріністерін туындайтын қауіп-қатерден еліміздің ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, жемқорлыққа қатысты құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталғаны біздің міндетіміз, деді ол. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінің 2016 жылға арналған сыбайлас жемқорлықты алдын алу жоспарына сәйкес Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті жеке құрамымен бүгін дөңгелек стол ұйымдастырып отыр. Дөңгелек столдың тақырыбы сыбайлас жемқорлықты алдын алу. Дөңгелек столдың жұмысына мемлекеттік орган қызметкерлері қатысып отыр. Ол прокуратура органының қызметкерлері және Нұр Отан партиясының өкілдері, кәсіпкерлер палатасының өкілдері және біздің өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері. Дөңгелек столының жұмысында сыбайлас жемқорлықты алдын алу мәселелері бойынша баяндамалар жасалып, жеке құрамға сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жоспарлары және Қазақстан Республикасы заңдары жеткізіліп, сыбайлас жемқорлықты жасаған жағдайда қандай жауапкершілікке тартылатыны жеткізілді. Және Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің қызметкерлерінің арасында өткен 2016 жылдың 1-90-да және 2015 жылы жасалған
сыбайлас жемқорлық бұзушылық жағдайлары, барлық жағдайлары жеткізіліп, сол мәселелердің бәрі талқыланды. Дөңгелек үстелдер бізде оңтүстік аймақ бойынша құрылымдық бөлімшелерінің қызметкерлерімен Іле ауданының әкімшілігінің үлкен мәжіліс залында өткізілді. Және солтүстік аймақ бойынша солтүстік аумағында орналасқан бөлімшелерінің қызметкерлерімен Талдықорған қаласында 25-ші мектептің мәжіліс залында өткізілді. Қазақстан Республикасы азаматтық қорғау заңының 46-шы бабының талаптарын ескере отырып, және Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің азаматтық қорғау саласындағы уәкілетті органдарының имиджін көтеру мақсатында азаматтық қорғаныс басқармасының қызметкерлері жедел құтқару жасағымен және өрт қауіпсіздігі саласындағы бақылау профилактикалық қызмет басқармасымен бірлесе отырып, үстіміздегі жылғы 7 сәуірде облыстың жалпыға білім беретін мектептерімен онлайн кезекті жоспарлы сабақтар өткізілді. Сабақтың тақырыбы халықты әсері қатты улы радиоактивті заттардан қорғауды ұйымдастыру, облыстың су қоймаларында қауіпсіздікті қамтамасыз ету және балалардың ойнауынан болатын өрттердің негізгі себептері болып табылады. Сабақ барысында департамент қызметкерлері тыңдаушыларға жылдың жылу кезеңін келуіне байланысты облыстың су қоймаларында қауіпсіздік сақтау тәртібі, балалармен байланысты өрттерді болдырмауға арналған іс-шаралар туралы мәліметтер жеткізілді. Сабақ соңында департамент қызметкерлері оқушылардан келіп түскен сұрақтарға тиісті жауаптар берді. Осындай сабақтарға жалпы 2175 оқушы қатысты. Қазақстан Республикасы азаматтық қорғау заңының 46-шы бабының 3-ші тармағына сәйкес халықтың әртүрлі деңгейде халықты оқыту жаңа жұмыс орнында, тұрып жатқан жерінде және немесе оқу орнында болады. Осы әртүрлі деңгейде халықты оқытудың мәселесі бойынша ішіндегі маңызды мәселелердің бірі бұл жаңағы жасөспірімдерді, оқушыларды, балаларды оқыту мәселесі болып есептелінеді. Осы заңның талаптарына сәйкес бүгін біз кезекті жаңа жоспарлы онлайн режимде сабақ өткізіп отырмыз. Сабақтың басты тақырыптары бұл жаңағы бірінші бұл жаңағы жаз уақытында жаңағы аудан қала облыс көлеміндегі су қоймаларында қауіпсіздік сақтау, екінші әсер қатты улы заттардың төгілген немесе төгілуге мүмкіндігі болған кездегі жаңағы халықтың іс-әрекеттері, үшінші жаңағы балалардың қатысуымен болған өрттердің себептері туралы мәселе бойынша, осы үш мәселе бойынша сабақтар өткіздік. Вот бүгінгі күннің өзінде Алматы облысының төтенше жағдай департаментінің құрылымдық бөлімшелерімен уже екі рет жаңағы онлайн режимде сабақтар өткізілді. Барлығы 185 мектеп қатысып, оған 401.065 адам қамтылып отыр. Бұл енді бұл сабақтардың бәрі жүргізіліп отырған біздің жоспарлы, и сонан кейін неге кезекті сабақтар, бұлдағы сабақтар алдағы уақытта да жүргізіле береді. 2015 жылдың тамыз айында біз жаңағы білім берудегі жаңа технология орталығымен бірлесе отырып жоспар құрып 15-16 оқу жылдарында осы жоспарға сәйкес бүгінгі өткізген сабақтар, жаңа алдағы өткізген сабақтар барлығы осы жоспарларға сәйкес болып табылады. Қазіргі кезде көлік өртену фактісі жиілеп келеді. Сол себепті Талдықорған қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мен жол патрульдік полиция қызметкерлері профилактикалық жұмыстар жүргізді. Көшедегі көліктерді кезегімен тоқтатып, өрт сөндіру құралын тексерді. Оның жарамдылық мерзімі қаралды. Тоқтатқан көліктердің бірінде өрт сөндіру құралы болмаса, ендігісінің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Талдықорған қаласының аумағында 2015 жылы автокөліктерде 15 өрт жағдайы тіркелген болатын. Ағымдағы жыл басынан 4 өрт жағдайы тіркелді. Өрттің негізгі шығу себептері электр сымдарының қысқаша тұйықталуынан болып отыр. Сол себепті, құрметті жүргізушілер, сіздерді өздеріңіздің автокөліктеріңіздің техникалық жай-күйіне аса көңіл бөлулеріңізді сұраймыз. Сонымен қатар, автокөліктеріңіздегі алғашқы өрт сөндіру құралдарының жай-күйін уақытылы тексергендеріңіз жөн. Бүгінгі таңда жол-патруль қызметкерлерімен бірге көлік иелеріне үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу себебі осы болып отыр. Сондай-ақ көліктегі техникалық тексер жүргізген кезде электр құрылғыларына аса мән беріп, жанар жағармай жүйесіндегі ақаулықтардың алдын алу туралы ескертілді. Темір тұлпардағы өрт қауіпсіздігінің алдын алу бойынша таратпа қағаздарын үлестірді. Жүргізушілер тек өз өмірлері ғана емес, жолаушылардың өміріне де жауапты. Ал көліктерін техникалық байқаудан өткізбегендерге әкімшілік хаттама толтырылды. Өрт сөндіру департаментімен бірлесіп, жолдағы жаңа автокөліктердің өрт қауіпсіздігінің алдын алу шарасы іс-шара өтіп жатыр. Міне бүгінгі таңда міне Талдықорған қаласының Тәуелсіздік көшесінің бойында автокөліктерді тоқтатып,
техникалық бақаудан өткен құжаттары және де огнетушитель от сөндіру құралы жара мезгілін тексердік. Департамент инспекторымен бірге міне брушеткалар қағаз үлестіріп ескертпелер беріп жатырмыз. Кейбір аптечкалар жоқ, огнетушитель жоқ, жүргізушілерді ескертіп жатырмыз. Және де сөндіру құралдар жоқ жүргізушілерге әкімшілік хаттама толтырып бүгінгі таңда сондай ескертулер жасалынып жатыр. Талдықорғандық төтенше жағдайлар қызметкерлері Алматы облыстық балалар ауруханасының ұжымымен кездесті. 2015 жылғы жұмыс нәтижесі болған апаттар жайлы айтып, дәрістер оқыды. Сонымен қатар өрт оқиғасы болған кезде дүрлікпеуге шақырды. Осы тақырыпта түрлі бейнероликтер көрсетті. Және де төтенше жағдайлар саласында атқарылған жұмыстар туралы баяндама жасап, аурухана қызметкерлерінің сұрақтарына жауап бер. Құтқару саласындағы басты мақсат міндеттер, медицина саласы қызметкерлерінің рөлі туралы әңгімелер айтылды. Жыл басынан бері Талдықорған қаласының аумағында 86 шығу оқиғасы болды. Оның ішінде 21 өрт оқиғасы және оның ішінде көмір қышқыл газымен улану фактілері көп жиілеп кетті. Сондықтан көмір қышқыл газымен улану фактісінен өрттің алдын алу бойынша Талдықорған қаласының төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерімен Алматы облыстық балалар ауруханасы қызметкерлерімен және медицина қызметкерлерімен дәрістер, лекциялар өткізіліп тұрады. Оның ең алғашқы себебі ондай фактілерді болдырмау. Көмір қышқыл газымен улану фактісінен жыл басынан бері 12 бала уланған болатын, оның барлығы жеңіл дәрежелі. Сондықтан солардың алдын алу бойынша және өрт болған жағдайда облыстық аурухана қызметкерлерінің бірінші әрекеттері. Талдықорған қаласының төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері әр 90 сайын бізге облыстық балалар ауруханасына өрт қауіпсіздігі ережелері туралы дәріс сабақтар өткізіп тұрады. Бұндай дәріс сабақтар бізге жиі өткізіп тұрған өте тиімді пайдалы. Апат айтып келмейді. Еліміздегі су тасу қаупі бар аймақтарда алдын алу және құтқаруға арналған сақтық шаралары жүріп жатыр. Өңірлердің күштік құрылымдары да бір-біріне көмек қолын созуда. Мәселен, өткен аптада Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің құтқару топтары Шығыс Қазақстан облысына аттанды. Олар онда апатты құтқару және басқа да шұғыл жұмыстарын жүргізбек. Осы ретте Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрінің төтенше жағдайлар комитеті төрағасының үкіміне сәйкес Талдықорғаннан өрт сөндіру, авариялық құтқару жұмыстары қызметі және жедел құтқару жасағынан құралған 50 адам, 8 техника бірлігімен 4 үрлемелі қайық жөнелтілді. Қазіргі таңда Шығыс Қазақстан облысында су тасқынына байланысты жағдай бір қалыпты. Жаңағы біздің қызметкерлер Шығыс Қазақстан облысында Зерян ауданының су тораптарын, жаңағы өзен көлдерінің су деңгейін бақылау жұмыстарын атқарады. Сонымен қатар халыққа су тасуына байланысты үгіт насихат алдын алу жұмыстарын атқарады. Көктем келіп, күн жылынғалы тұрғындар үйлерінің айналасын тазалауға кіріскен. Жиналған күл қоқысты сыртқа шығарудың орнына кейбірі ауласындағы өртеп жібереді. Ал соның салдарынан қоршаған ортаға зиян келеді. Тіпті қызыл жалынға ие бола алмай, қайғылы жайттар болып жататыны тағы бар. Жалпы жыл басынан бері Талдықорған қаласы аумағында 108 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 28-і тұрғын үй секторында болса, қалғаны күл қоқыс пен ашық алаңда құрғақ шөптің өртену фактісі. Бұл ретте тілсіз жаудың өршуіне тұрғындардың өздері кінәлідей төтеншеліктер. Сондықтан сала мамандары ашық алаңда, бақшада күл қоқысты өртеуге және оны заңсыз кез келген жерге төгуге болмайтындығын ескертеді. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері сіздерге өз алаңдарыңызда, тұрғын секторларыңызда күл қоқыс жақпауға шақырады. Күл қоқыс жаққан жағдайда әкімшілік айыппұлға тартылатын боласыздар. Бірінші ретінде ескерту беріледі, екінші рет 3 айыппұл, үшінші рет 5 айыппұл беріледі. Сонымен қатар сала мамандары өрт жалпы тосын апаттар туралы 101-112 нөміріне хабарласқанда толық аты жөндерін, оқиға болып жатқан жердің мекен жайын нақты айтуларын сұрайды.
Жители и гости Алматинской области. За первый квартал 2016 года диспетчер... 2016 жылдан бері біздің диспетчер қызметіне 27700 қоңырау түсті. Өрт сөндіру қызметі уақытылы барып көмек көрсету үшін қоңырау шалған адам толық аты жөнін, оқиға орын алған жердің нақты мекен жайын айтқан жөн.